Саламатсыздар ма студенттер, Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы қаңлылар мемлекеті. Бұл тақырыпта біз осы қаңлылар туралы деректерге, қаңлылардың мемлекетінің құрылуы және олардың саяси тарихы, және қаңлылар мемлекетінің қоғамдық құрылысы, мемлекеттік құрылысы және қаңлылардың материалдық мәдениеті, жерлеу ғұрыптары тағыласынан туралы қарастыратын боламыз. Бұл енді екі дәріске арналған тақырып, сондықтан да маңызды-маңызды мәселелерді айтып білгенге тырысамыз. Сонымен жалпы қаңлыларды біз өткен сабақта ескеріңізде болса, ерте темір дәуірі, яғни бірінші мыңжылдықтардағы Қазақстан территориясын мекендеген мемлекеттер туралы бастадық, иә? Мен сонда біз ғұндарды айтқан болатынбыз. Сол ғұндар мемлекетінің саяси тарихында осы қаңлыларға да қатысты кейбір мәселелерге тоқталды. Жалпы қаңлылардың территориясы, орналасқан жері, бұл даулы мәселе болып келді. Тарих ғылымында бірнеше пікірлер ұсынылды, оны қазір кезегінде айтып беремін. Сондықтан да жалпы территориясы, бірақ бізге белгілі, бұл жаңағы Сырдария өзенінің орта ағысын Қазақстанның оңтүстік бөлігіне қарай мекендеген жерлер. Сонымен орналасу өзіне айтып беретін болсақ, ғылымда екі бағыт болып келді. Оның біріншісі қаңлылар Ташкент жазирасынан Хорезмге дейінгі аралықта қос өзен аралығында мекендегендері. Яғни бізге қараңыздар, қаңлылар Ташкент жазирасына дейді, Ташкент жазирасынан бастап Хорезмге дейін аралықта мекендеп кел. Бұны жақтаушылар Талсков болды, археолог. Екінші пікір қаңлылардың Сырдария өзені сағасынан Ташкентке дейінгі алқапта шоғырланған, ал бұрынғы жерлері Сарысу өзенінің орта ағысынан Шу өзеніне дейінгі аралықта Ұлытауға дейінгі аралықты мекендеген дейді. Сарысуды былай қарайтын болса, бұл пікір бойынша Сырдарияның солтүстігіне қарай орналастырады, Қаратауға дейін, Шу өзеніне дейін алып барады. Кейін жаңа пікірді Буряков ұсынды. Жаңа айтып кетейік, мына екінші пікірді Бернштан, кейіннен Клерштор мен Левина да құптайды. Үшінші келесі пікірді Буряков ұсынады, ол тек Ташкент жазирасына ғана емес, Қуаңдария мен Жаңадарияға дейінгі Сырдария алқабын, Самарқан, Хорезмге дейінгі аймақтарды белгілейді. Сөйтіп осы соңғы пікірді жақтаушылар көп, себебі шынымен қарап отырсақ, мынау осы жердің мекендегендігін дәлелдейтін мынау көптеген археологиялық ескерткіштер табылды. Қазір оны тағы да айтамыз, археологиялық ескерткіштерге келген кезде осы территориялардан табылғандығын. Сонымен қаңлылар туралы олардың біртұтас этникалық, көп уақытқа дейін біртұтас этникалық халық болып келгендігі айқын. Бірақ дегенмен де қаңлылар мәселесінде де балалар әлде бір таласты пікірлер бар. Себебі оған зерттеулердің деректердің аздығы, оған себептердің негізін болсақ, жазбаша деректердің аздығы, шектеулігі және ол деректердің үзік-үзік болып келуі қаңлылар туралы кейбір мәселелерде бірыңғай толыққанды тізім жасауға мүмкіндік бермейді. Сондықтан да біздің ғалымдарымыз сол қолда бар жазба деректерге сүйене отырып, ертедегі тарихы туралы негізінен сенген әдебиет деректер болды, Қытай деректері болды. Жалпы бұл қаңлы деген атаудың өзі, қаңлылардың атауының өзі бірнеше деректерде бірнеше атаумен кездеседі. Қытай жазбаларында Кангю деп кездеседі, Авестада Канха деп кездеседі, Оғызнамада Қаңлы деп кездеседі. Тіпті кейбір деректерде мынау Месопотамия атты мемлекетті да құруға ертеде қаңлылар қатысты деген де деректер бар. Оған келетін болсақ, кешірерсіздер, Месопотамияны құрғанға қатысқанын айтатын болсақ, онда қаңлылардың тарихының өте ерте кезеңнен басталғанын көруге болады. Сонымен негізгі деректердің бірі, біз Қытай деректеріне сүйенеміз. Бірінші хабар император Удидің тұсында біздің заманымызға дейінгі 1485 жылдарға тиесілі.
Яғни Қытай жиһангері Чжанцзяның саяхатынан кейін біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырда ол Қаңлы мемлекетінің аумағын көрсеткен сызбаны Хань патшалығына берген деген деректер бар. Сонымен деректердің құрамын Қытай дерегінен басқа да Авестада, Махабхаратада, Орта Азияны мекендеген тайпалар туралы деректер кездесе Геродоттан кездестіреміз. Ол скифтерде болса қаңыларды скифтер деп сипаттайды және шығыстағы далалық көшпелі тайпалар арасынан келгенін айтады. Геродот грек авторларының көпшілігі сияқты тақтарды, яғни қаңлыларды азиялық скифтер деген терминмен атаған болатын. Ал Қытайдың жаңағы Сматияның тарихи жазбаларында Дауан шежіресі дегенде де осы қаңлылар туралы кездеседі. Жаңағы жоғарыда келтірген Чжанцзян Юлчи әскерін 100-200 мың, ал қаңлы әскері 90 мың деп хабарлайды. Тянханчу деревенде да осы қаңлылардың саны туралы мәліметтер бар. Онда қаңлы әскерін 120 мың деп келтіреді. Одан кейін келесі хан патшалығы тарихы. Мен бұрында да айтып жүрмін сіздерге, мынау жалпы Қытайда әулеттік тарих жақсы жазылған. Хан патшалығы тарихында қаңлылардың құрамындағы 5 ел туралы келтіріледі. Суй патшалығының тарихи еңбегінде батыс өңір шежіресінде мынау таспи дейтін билеуші туралы музыка, сосын қаңлылардың музыка би өнерінің болғандығы туралы, шаруашылығы туралы мәліметтер келтіреді. Жин патшалығы тарихында найби дейтін көсем айтылады және бұлардың егіншілікпен қаңлылардың айналысқандығы туралы мәліметтер бар. Сол сияқты мына жапондық сераторийдің соғдылар туралы жазбасында да қаңлылар туралы мәліметтер кездесіп қалады. Түрік авторы Жамал Каршидің сөздікке қосымша деген еңбегінде де осы жетісудағы қаңлылардың жетісушылығы туралы мәселелер айтылады. Сол сияқты патшалықтар жазбасында да осы қаңлыларда жазу болғандығы туралы мәліметтер келтірілген. Сонда қарап отырсақ, былай жаңағы тұтастай жүйелі жазылмаса да деректер баршылық, бірақ сонда да бұл бізде қаңлылар туралы әлі де зерттеулерді толықтыруды міндеттейді. Сонымен біздің заманымызға дейін 3-ші ғасырда қаңлы тайпалық бірлестігі құрылады. Олардың астанасы Битиан қаласы болады. Міне, Битиан қаласы бұл қазіргі қарап отырсақ, мына Түркістан, мына Тараз, Түркістан маңына қарай келеді қазіргі. Осы жерлерде орналасқан. Олардың саны, халқының саны 600 мың болды дейді және 120 мың үй болған деп келтіріледі. Біз заманымыздан бұрын 2-ші ғасырға яғни 1-ші ғасырдың басында қаңлы мемлекетінде 5 ел болғандығы туралы жоғарыда да деректерді келтірдім. Яғни олардың Тусе, Кумо, Юни, Зи және Юзян деген аймақтар кірген. Сол сияқты қаңлылар Қытай, Рим, Кавказ, Орта Азия елдерімен сауда байланыс жасап тұрды. Үйсін ғұн тайпаларымен бір кездері саяси одақ, бір кезде өзара жауласып тұрған. Біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдың 2-ші жартысына қарай Чжанцзян қаңлы жерлерінің оңтүстігінде юджилерге, ал солтүстігінде ғұндарға тәуелді екендігі туралы келтіреді де, біздің заманымыздың 1-ші ғасырда бұл жағдай өзгергендігін де айтады. Егер Чжанцзян юджи әскерін 100-700 мың, ал қаңлы әскерін 90 мың деп келтірсе, Чжанцзян керісінше басқа қаңлы әскерін 120 деп, ал юджи әскерін 100 мың деп келтірген. Бізде цифрлықта кейбір алшақтықтар кездесе жатады, бірақ дегенмен де сол заман үшін осындай әскерді алу, әскері болудың өзі мемлекеттің белгілі дәрежеде ірі күшті мемлекет болғандығын көрсетеді. Сонымен жоғарыда келтірілген 5 аймақпен бірге Янцайды, яғни Ара Каспий өңіріндегі Сармат Алан тайпалар одағын және Янды Орал өңіріндегі Сармат тайпалар одағын бағындырған. Бұл біздің заманымызға дейінгі 2-ші және 1-ші ғасырлар болды. Қытай жөнінде нақты Қытай қаңлы билеушілері туралы Қытай деректерінде былай дейді. Олар өздерін батыл ұстаған, үйсіндермен салыстырғанда өр көкірек дейді. Біздің елшілеріміздің алдында басы ешбір көнбейді. Онда наместникпен жіберілген шенеуніктерді үйсіндердің елшілерінен төмен отырғызады. Тамақты әуелі солардың князьдерінің ақсақалдарына береді. Сонан соң бар наместниктің елшілерін тартады деп сипаттаған дерек. Қаңлылардың сол кезде де басқа мемлекеттер арасында мынау саяси дипломатиялық жағдайда өздерін жоғары ұстаған мемлекет екендігін көрсетеді. Ферғана Қытай соғысы басында қаңлылардың араласуына
кезінде ферғаналықтардың астанасын құтқарып қалды деген да деректер бар. Яғни Ферғананың Қытай соғысы болған кезде сол ханалар Ферғана жағында болған. Бір осы саяси жағдай, саяси қақтығыстарда. Енді осы ханалар өзінің тарихында ғұндармен одақтасқан кез бар. Себебі үйсіндер мен қытайлар бір жақ болып, осы жаңағы ханаларға шабуыл жасаған кезде ханалардың жақтасы ғұндардың солтүстік, яғни бұл кезде екіге бөлінген келеді, солтүстік үйесі Джиджи болады. Сөйтіп екі одақ арасында шайқас болады, бұл біздің заманымыздан бұрынғы 47-46 жылда. Сөйтіп жаңағы осы достық қарым қатынас жасағаннан кейін жаңағы ғұндар мен ханлар арасында үйсіндер мен қытайларға бірлесіп шабуыл жасайды. Джиджиге Хангу билеушісі өз қызын ұзатып, өз еркін шығыс жағынан жер берген. Яғни бұл белгілі бізде саяси одақтар көбіне осындай құдандалы болу арқылы жүргізетіндігі де белгілі. Осылайша екі жақ бір-біріне қызын беріп, одақ жасайды одан кейін. Бірақ үйсіннің жеріне жеке бірқатар ойдайдай шапқыншылық жасағанымен бұл әспет үйсіндерді біржолата жоя алмайды. Ханлар мен ғұндар одағы бірақ көпке дейін жетпейді. Себебі алауыздық туып, сол жаңағы ханның қызын және оған қасындағы атақты адамдарын жүздеген қарапайым адамдарды ғұн билеушісін жазалаған кезеңі болады, жазалаған жағдай болады. Сөйтіп ақыр соңында Чжиджи ханлы билеушісінің ортасынан қуылып Талас өзенінің бас жағына кетеді. Сол жақта өзіне қала салған деген қала салуда күн сайын 500-ге дейін адам жұмыс жасаған. Шани құрылысқа қарсы Ферғана мен партия билеушілерін алым ретінде алып отырды да, ол құрылысшы шеберлерді сол жақтан шақырып алып отырды деген мәліметтерге кездеседі. Сонымен осы қаланы мықтап бекітіп, бекіністер етіп, бекінісін мықты қылып салады. Бірақ және сол сияқты осы қамал салуы, Чжиджидің күшеюі және оның үйсіндерге шапқыншылықтарын жалғастыра беруі Қытай империясына да алаңдатты да, сөйтіп Қытайлар енді соғысқа дайындала бастайды. Қытай шенеуніктері істің жағдайы туралы мынадай жазбалар сақталған, онда мынадай деректер бар. Батыс өлке сенеуларға тиісті болатын, ал қазір Чжиджи шенеунің даңқты есімі алыс жерлерге мәлім. Ол бас кіру арқылы үйсін мен Дайуанды ығыстыруда және қаңлыны басып алу туралы ойынан қайтпауда дейді. Міне бұл сөздің өзі сол үйсіндер мен ханлар арасындағы өзара жаңағы саяси қақтығыс бар екендігін көрсетіп тұр. Көп кешікпей Қытай әскері сонымен жорыққа шығады. Ұлы жібек жолын бойлай екі бағытта жүреді. Үш отряд Қашғар, Ферғана арқылы Шатқал жотасындағы Шанаш пен Талас жотасындағы Қарабура арқылы оңтүстік жолмен, үш отряд солтүстік жолмен шығыс Түркістан үйсіндердің шегуші ордасы орналасқан Ыстықкөл Қазан шыңғырындағы бедел асу арқылы өткен сөйтіп шуанғар мен Талысқа қарай беттейді дейді. Әскерлер Чжиджи қаласы қорғанының жанында қосылады. Бірақ Шаньюда қорғанысқа әбден дайындалады, бірақ дегенмен де ақыры қытайлықтар осы жорықта басым түсіп Чжиджи және оның жақтастарын 1518 адамды тұтқынға баса алмады. 1200 жауынгер үйсіндер мен Ферғананың князьдарына сыйға тартылды деген деректер бар. Яғни бұл соғыста сонымен қытайлықтар жеңеді. Шығыс Түркістандағы ханлар мен Қытай ара қатынастарындағы қушандардың да қытайларға одақ болуы ханлылардың әскерін әкетуге мәжбүр етеді. Біз заманымыздың алғашқы жылдарында Арал маңындағы Янсайдың ханларға тәуелді болғандығын растайтын Қытай деректері бар. Яғни солтүстік аралды, оңтүстік аралды өзіне ұстап тұрған. Сонымен қаңлы мемлекетінің сол кездегі Ташкент уазисі Амудария мен Сырдария аралығындағы егіншілікке қолайлы жерлер енді. Және біздің заманымызға дейінгі бірінші ғасырға дейін Хорезм де қаңлы мемлекетінің қарамағында болған. Қаңлы мемлекеті Ферғана мен шығыс Түркістанды Қытай шапқыншылығынан қорғау үшін соғысты. Біздің заманымыздың бірінші үшінші ғасырларында Ташкент уазисінің Хорезмнің бірақ қаңлардың құрамына шығады. Кетеді, сол жерден айырыла бастайды.
Олар Кушан хандығының қарамағына өтеді. Неке осындай саяси, ірі-ірі саяси оқиғаларын қарастырып отырмыз. Әрмен қарай сіздер семинар сабағында тағы да жалғастыратын боласыздар. Келесі бұл мемлекеттік құрылысы, яғни қоғамдық құрылысы дейміз, мемлекеттік құрамы дейміз. Сонымен Қаңлы тайпасында билік мұрагерлік жолмен әкеден балаға беріліп отырған, бар билік ақсақалдардың, ру басшылары мен көсемдердің қолында болды. Қаңлы мемлекетінің алғашқы қалыптасқан тарихи кезеңі бізге айтылмайды. Деректерде көрінеу олардың дәуірлеп тұрған кезеңінен басталды. Көне Қаңлы мемлекеті өзінің мәртебесі жағынан әскери ақсүйектер билік жүргізу деңгейінде қалыптасқан феодалдық бытыраңқылық мемлекет болды. Сіздер білесіздер, жалпы біз мемлекетті өткен кезде оның әлеуметтік жағдайын қай деңгейде қандай деңгейде қарастыратын едік, сонда әскери ақсүйектер билік жүргізу үшін әскери ақсүйектік феодалдық патриархаттық мемлекет болған деп айтамыз. Өз билігі өзінде өз жері бар көрші елдермен терезесі тең қарым қатынасы тығыз ел болған. Ішкі сыртқы саясатын көбіне бейбітшілік принципінде қалыптастырды, бірақ дегенмен де ресейдер және Қытай тарапынан бұлардың территорияларына қарсы шабуылдар жиі болып тұрды. Қаңлы патшасы өз ұлын Қытай патшасының қолына жіберіп аманат ретінде берген кез болған. Сол сияқты Қытай елшілеріне өз деңгейде сый сияпат көрсетпеді деген де деректер жаңа жоғарыда келтірдік қой. Бұның барлығы да сол сыртқы саясатын көрсетеді. Қаңлы мемлекетінде ел жұрты заң жүйесімен де басқару болған және заң жинағы шыққан сол заңдары патшаның сарайында ілініп тұрды. Қажет адамдар сонымен барып танысқан деген дерек бар. Яғни ол заңдар ілініп тұрды деген сөздің өзі бұларда сонда қаңлылардың өздерінің жазбасы болғандығын көрсетті. Аса қылмыс жасаған адамдардың өзінің ғана емес, сонымен бірге қылмыс жасау әрекетін дер кезінде істей алмаған ата анасына жақын туыстарына да жауапкершілік болған. Патша сарайының дәстүрі, патшаның өзінің отбасының үй ішінің қалыптасқан тәртібінде жазба деректерде айтылады. Мәселен, қаңлы патшалары бірінен кейін бірі мұрагерлік жолмен тағайындалып отырған және бес деңгейдегі билік жүйесі сатылық принципі жүргізілген. Қаңлы патшалығында көп әйел алу салты да болған. Патша сарайындағы мәртебелі қонақтар мен шетелдік елшілермен кездесу салтанатында әрбір адамның отыратын өзінің орны болған. Патшаның мақсер патшасы бұл кеңес кездесулерде оны оң сөзіне сүйеніп отыратын деген де керекті. Қаңлы мемлекетінің билік жүйесінде өзіндік бір ерекшелігі оның мемлекетке бағыныштылық қосымша бес ерікке басшылық етуі және оған тәуелді болған мысалы сарматтар, аландар сияқты елдермен қарым қатынас жасау тәртібін айтуға болады. Қаңлы мемлекетіне қатысты өзекті мәселенің бірі оның құрамы мен құрылымын айқындау. Ол үшін оны мынандай үш деңгейде қарастырамыз. Яғни бірінші шеңберде қаңлы мемлекеттің өз басына тән негізгі мемлекеттік жерді айтамыз. Екінші шеңбер бір біріне жалғаса дамыған бір мемлекеттің екі кангуй және қаңқа харизматаның құрамына бағынышты солардың билігінде болған тәуелді иеліктер мен бектіктер кішігірім қала хандықтарының өз қоныстарына қазір. Үшінші шеңберге дамыған кангуй қаңқа харизм мемлекетінің аталған аумақтарының сыртында қаңлардың әр кезде әртүрлі тарихи демографиялық себептерге байланысты сақтанып тұрып қалған өз қоныстары жатады. Осы орайда айтып кетуіміз керек түрік әлеміне кең тарап кетуіне негіз болған үш себепті айтсақ, біріншіден олар түркі тайпаларының ішінен ең көне әрі байырғы болып саналды. Екіншіден өзінше қалыптасқан тарихы болды. Үшіншіден иммиграциялық демографиялық өміршең табиғаты сияқты ерекшелігін атауымыз керек. Мінекей осылайша жалпы мемлекеттің территориясын үш жеңберде қарастырып отырмыз. Мемлекетті басқару жүйесіне келетін болса жаңа жоғарыда да келтірді. Осы қаңлылардтанушы қаңлыларды зерттеуде еңбек сіңірген қытайтанушы Нәбижан Мұхамбетханұлы ол қаңлылардың басқару деңгейін бес бөлікке көрсетеді. Ол ең жоғарғы билеушісі Ван хан деп аталып келді. Яғни қаңлы патшасы ол қаңлы мемлекеттің барлық иесі ел билеуші ең биік лауазымды адам. Екінші деңгейдегі бұл ел билеуші фуфан деп аталады. Бұл патшаның орынбасары немесе бірінші көмекшісі, әр әскери істерді басқарушы бастығы.
ол біздің түсінігімізше қазір жоғары қолбасшы деген. Сол сияқты автор осы хандамада бір мысал келтіреді. Қаңлы патшасының орынбасары Баудың бірнеше мың қол бастап шығып, Шығуш қаласынан шығып, Шығыс алқабын, Шығуш қаласының шығыс жағын қонады дейді, тағы да басқа жоқтарын баяндап өтті. Яғни бірінші патшаның орынбасары деп көрсетіп отыр. Үшінші деңгейлі мемлекет басшысы бұйрым деп аталды, ақсүйектер немесе төрелер. Олар негізінен халықтың әлеуметтік істер, ел аралық қатынастарды, бүтіндесу миссияларды, қазіргі біздің министрлік сәйкес сондай қызметтер атқарды. Төртіншісі бұл ябылар, яғни ірі ру басшылар немесе ұлыстардың басшылары, олар өз ұлыларының әскерлерінің әкімшіліктерін басқарды. Сонымен қатар ақсүйек төрелер кеңестеріне қатысып мемлекеттің маңызды мәселелерін шешуге қатысты. Бесінші деңгейде мемлекет билігі бұл түмен басшылары, яғни Қытай деректеріне сүйене отырып, Мұхамедханның айтуы бойынша әрбір отбасының бір адамы тұрақты түрде әскер қызметін атқаруға міндетті болған дейді. Олар жайшылықта өндіріске мал бағу және басқа жұмыстармен айналысады, ал соғыс бола қойған жағдайда міндетті түрде қолына қару алып тұрады дейді. Яғни әскер түмен басшылар ретінде бұл әскер басшыларын белгілейміз. Сонымен ханлардың мемлекеттік құрылымында олардың әскери күшіне ерекше атап өтуіміз керек. Мемлекет болған жерде әрине әскердің рөлі зор. Ханлардың әскер туралы Бичуриннің өзі былай санын келтірген болатын. 120 мың әскер саны болды. Сол сияқты Жансянда да болды әскер саны айтқандығы. Яғни белгілі бір деңгейде ханлы мемлекетінде ханлы әскері мемлекеттің қорғаушысы болды. Тұрақты әскер болғандығында Қытай жалнамалары көрсетіп отыр. Яғни Чанцзян 90 мың садақшы жауынгер болған деп келтіреді. Одан кейін Толстойдың өзінің «Конница Кангурия» дейтін еңбегінде осы ханлардың атты әскер жайын баяндайды. Олардың қару жарағы, көне Хорезм жерін археология зерттеу жүргізіп, табылған археология олжалар негізінде жазады. Содан кейін мынау Толстойдың айтуы бойынша Александр Македонскиймен болған шайқаста дейді, Кангуй Хорезмнің біріккен атты әскері маңызды рөл атқарды келтіреді. Және әскерлердің қарулы әртүрлі болып, белдерін алтынды белдіктермен буынып, аттарын теңгемен пластика жабулармен жапқан деген сияқты мәліметтер береді. Сол сияқты мынау жоңғарлар мен қалмақтарға да қарсы соғысты да білесіздер, қаңлы қауымының осы әскер сапында болғандығын туралы да айтылады. Шыңғысхан шапқыншылығынан кейін Кангуй ханға Хорезм мемлекеті ыдыраған дәуірлерде қаңлы тайпасы кеңінен отырған хандықтар мен қағанаттарда тек қаңлылардың ғана құралған әскери күштердің болғандығын белгілі. Енді мына жерде уақыттың аздығына байланысты мен бәрін айта алмай жатырмын. Келесі мәселеге көшейін. Ханлардың жерлеу ғұрыптары, мәдениеті, шаруашылығы. Ханлы ескерткіштері жоғарыда келтірілген территориялардан көптеген мәдениеттердің археологиялық мәдениеттері табылды. Және ғылымда үш археологиялық мәдениетін көрсетеді. Қауыншы мәдениеті, Орта Қаратау мәдениеті, Жетісар мәдениеті. Семинар сабағында бұның территориясын жұмыс көрсетіп жұмыс жасайтын боласыздар. Ханлы ескерткіштері сонымен Сырдария, Ферғанаға дейін бүгінгі тараған. Ол туралы Максимованың зерттеуінде айтуға берілсек 60-шы жылы жүргізілген қауыншы мәдениет таралған өңірге Шаушықым Жамантоғай Төрен Байтұмсық деген орындар жатқызады. Келесі олардың жерлеу орындарын айтатын болсақ, бұл бүкіл көшпенділерге сай жерлеу орнына тамақтарын ыдыстарын бірге көмген, ерлігер адамдарға қолымен қару жарақтар болса әйелдерге әшекке бұйымдарын бірге салған. Сол сияқты уақыты біз заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдық және біздің бірінші жартысы белгіленеді. Отырар алқабында да көптеген ескерткіштер ашылып табылды. Көкмардан, көккескен, мардан, мардан кек қорымдарын атауға болады. Сол сияқты мінекей Шардараға таяу Сырдария оң жағалауында Ақтөбе екі қонысын айтуға болады. Мұнда бұл қоныста жаңағы тұрғын үйдің орны, бөлмелері,
көрсөтүлөт үй жай, үйдүн жана коймасы, үй бөлмөлөрүн жагалай жалгасыз жаткан койма сыяктуу алардан табылган заттары барлыгы айтылган. Сол сыяктуу ушул мекен жайлардын жанында обалы форумдар да орналашкан. Отурар алкабына отурар кара тау маданиятынын жататын эскерткич деген Сапшык Мардан Кос Тебе, Шаш Тебе, Сикман Тебе деген сыяктуу эскерткичтер атап өтүлген болду. Буларды кезинде АКШ баскарган отурар жолу экспедициясы жетпеген болатын. Шаруашылыкка кажетті ыдыстардын казып алынгандыгы жана ежелгі калаларында болгандыгын осы кунстар дәлелдеп отыр. Мисалы Токмадан 45 Мардан Кос орундары. Жетасар мадениети Кондари менен Жаңадарияның аңгарын камтыгандыгы, бул жерден курулушка салатын күйдөлгөн кесектердин пайдалангандыгын дәлелдейтин жанагы археология божалар табылды. Маектин маектин касына жанагы кийим мен жаткызатындагы жана ыдыстар коюлатындагы жана обалар мен экинчи жанагы обасындагы шунтурлар дейт көрнекти эсептейди екөрүя жана саганаларга жатат дейди. Көбүнө обасындагы жерден казган шунтурларга коюу жиги кездешкен жана экинчи тобунан кирпич саганалар болуп табылат. Чарбашылыгын айтатын болсак, эгинчилик пен мал чарбашылыгынын кол өнөркәсіп менен жана соода менен алышкандыгы далилдейтин археологиялык деректер табылды. Одан кийин эгинчиликпен шектелген мал чарбашылыгы суармалы эгинчиликтин дамыгандыгы, аң аулоо, балык аулоо сыяктуу кошалкы кәсиптердин болгондугу жана констар менен корумдардан казган кезде балык аулоо куралдары муну далилдеп отурат. Керамикалык ыдыстар да буларда жанагы жасоо кәсибинен болгондугун далилдейт. Темирди балкытып орак, шак, жебе ыштарын жасагандыгы бул жанагы кен өндүрүү жана салык өнөрүнүн кәсибин болгондугун көрсөтөт. Осы менен дарсыбыз аякталып отур. Мындай эки дарс эки сабакка арналган болгондуктан мындай сурактар берилиптир. Мында бул хандар тууралуу деректердин алгач качан пайда болгондугу, казак халкынын калыпташуусундагы орун тууралуу эмне айтасыз? Казак ууларында хандардын байланышы барбы? Хандардын историялык ара катнашы калай калыпташты? Хандардын мемлекеттик тобуна кандай болду деген сыяктуу бирнеше сурактар берилиптир. Осыган сөз жооп беретин болот. Семинарда жана окуу жумуштарында хандарга катышты маселелер мындай жакты караштыратын болуңуздар. Жакшы, осы менен дарс аякталды. Сау болуңуздар.